Мен де өмірге құштармын. Төби топырағындағы мүмкіндігі шектеулі балалар осылай деп жігерін жанды, намысын қамшылады. Аудандық ішкі саясат бөлімі жастар орталығы Тұран қоғамдық жастар бірлестігі сынды ұйымдармен бірігіп шығармашылық концертін қойды. Жыл сайын өтетін бұл шараның басты мақсаты мүмкіндігі шектеулі дарынды да өнерлі жастардың шығармашылығына қолдау көрсету. Өмірге деген құштарлықтарын арттыру болып табылады. Төрт бірдей мектеп-интернатынан келген талантты өнер қырандары бұл жолда өз өнерлерімен көрімендерді тәнті етті. Өнер құдіреті тұрмыстағы кентістікті бір сәтке ұмыттырғандай. Бізде Төлеби ауданында дәл осындай мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған төрт мектеп-интернат бар. Оның бірі осы тілінде ауыр кемістігі бар балалар интернаты, сонымен қоса құлағы нашар еститін балалар интернаты, сонымен қоса Көксейек елді мекенінде орналасқан тірек қимылы істен шыққан балалар интернаты, сонымен қоса Шақпақ елді мекенінде орналасқан ақылесі кемдігі бар балалар интернаты. Осы төрт бірдей мектеп-интернаттың арасында бүгін сол мектеп-интернаттың оқушыларының тәрбиеленушілерінің арасында өздерін жұлдыз қылып отыра, өздерін өнерпаз ете отыра, сол оқушылардың өнерін дамыту, оқушылардың талантын әрмен қарай шыңға шығару мақсатында ұйымдастырылды. Сонымен қатар оқушылар өздерінің қол өнерінен де кенде емес екендіктерін көрсетті. Әртүрлі тақырыпта өз қолдарынан шыққан бұйымдардан көрме ұйымдастырып соған қойды. Біз балаларды тәрбиемен қоса өмірге қоғамнан тыс қалдырмай өмірге бейімдей отырып барлық іс-шараларды қамтып отырамыз. Міне көріп отырғандай балалар өмірге деген құштарлығын дәлелдеу мақсатында өздерінің қолөнер бұйымдарын осы байқауға көрсетіп отыр. Игі шара соңында ұйымдастырушылар талантты жастардың болашақта үлкен өмірге қадам басуына сәттілік тілеп, қатысқандар үшін марапат қағаздар табыс етілді. Кішігірім сыйлықтармен қуантты. Төлеби ауданынан Арайлым Байзахова, Асылбек Өтебаев, Жазира Ликерова, оңтүстік ақпарат.